Да? Основная тема была ғой проигрыштағы. Да. Или вообще просто бір восточный какой-то или нам. Или основной. Нет, осындан, да, чтобы басында человек слушает голый звук, а потом с аранжировкой песни уже. Все, давай, на счет 3. Классно играет, да? Осы, брат, основная тема, да? Осыдан, да? Ты развернул, да? Да, осы. Давай. Содан дальше там басна. Я мы здесь типа то, что услышали, но на самом деле сон есть, да, так и было. Написали песню, короче. Примерно разблокируй. Вот, видишь, уже не вступил, видишь? Потому что, честно говоря, мы только что это делаем. Хотя, бір сағат бұрын жаздық, да? Бір сағаттың ішінде текстің бәрін, канвасын бәрін істеп тастадық. И ана ішінден жалмауыздық ше, тезірек түсіріп тастағымыз келіп тұр да, по идее, можно дауысын жазып, видеосы, сценарийін істеп. Но это вот творческая жадность, и это хорошо, что у нас есть такая творческая жадность. Анау ұстап жүре береді да, потом істеймін, потом істеймін, ол қала береді, оны істемейсіңдер. Вот мне вам совет, делайте здесь, сейчас, вот. Я, мы так решили. Может, біздікі дұрыс емес, но послушайте, песня кайф, короче. Кет, текст шығарып тұр. Біз дауыс естідік ғой да? Әндетіп айтайын менің қал-жайым, әрбір секунд, минут, сағат, тәулік, жұма, ай сайын. Шүкір тәубе, бәрі жақсы болсын, солайлайым әрдайым. Әп-әдемі келе жатыр өмірім гүлдене, байқаш көз тиіп кетпесін, ойбай үндеме. Боп тұрған бір ғана бөгет, ішімде бар бірдеңе, айтшы кәне деп айтқан ғой бізге дұрыс. Кәне айтшы. Ал айтайын менде бір ән туралы, ұйқастырып отам, тыңда мені, тыңда мені. Көрдім сені, нақалардай қайталанбас қылығың бар сенің, осы бар өз әлемің, өз мәнерің, сөз мәнерің. Көргенде сен қабағыммен осыны ән қылып саламын мен, барғанда мен, алғанда сен, ұрладың ұйқымды түнімен. Ал айтайын менде бір ән сен туралы, ұйқастырып отам. Чуть громче, чуть громче, давай, чуть громче, родной! Давай, бери инструмент. На проигрыш. Инструмент бери и поперло, играй. Давай, давай, конечно. Ал гитара, давай. Ал айтайын, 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 айтайын. Сен маған әдемі ән тыңдаттың, жерлерін төкпей тұрған мен жаттым. Осындай әдемі әуенді әлемнен айтшы, сен қалай таптың? Ал айтайын менде бір әсем туралы, ұйқастырып отам, тыңдадың ғой осы әнін ғой. Қайталанбас қылығың бар сенің, осы бар өз әлемің, өз әлемің, сөз мәнерің, сөз мәнерің. Базар жоқ, жазылды ән, бәрекелді. Енді просто родной мнение айтсайшы, Әлеке. Давай, давай сен енді. Просто андай сауал да, как ты умеешь, атмосферка да, просто четко, метко. Ал айтайын сұрасаңдар, мына ән жүректің кардиолог дәрігері. Дәл деді. Ал айтайын сұрасаңдар, мына ән жүректің кардиолог дәрігері. Громче, громче. Дәл деді, о, айтайын, дәл деді, айтайын, айтайын, дәл деді, кардиолог дәрігері. Кардиолог дәрігері. Дәрігері.